Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріміз. 2020. 100 мыңнан аса волонтер 1 миллионнан аса адамға қол ұшын созды. Бүгін еріктілер жылы салтанатты түрде жабылды. Парасатты отбасы байқау аяқталды. Бас бәйгені текелілік Байжановтар әулеті жеңіп алды. Сонар 2020. Еңбекші Қазақ ауданы Төлебей ауылында көпті қызықтырған саятшылар республикалық турнир өтті. Еріктілер жылы салтанатты түрде жабылды. Елдегі 100 мыңнан аса волонтер биыл миллионнан аса тұрғынға қол ұшын созды. 2020 жылы олардың атқарған істері орасан. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев игі істері мен тың бастамалары жомарт жүректер үшін баршаға алғыс білдірді. Ең алдымен барлық волонтерлерге ризашылымды, алғысымды білдіремін. Шын мәнінде сіздер дәл қазіргі кезде еліміз үшін аса қажетті пайдалы жұмысты атқарып отырсыздар. Осында еңбектің арқасында пандемияны еңсеріп келеміз. Еріктілеріміз ешқандай қауіп-қатерге қарамай, дәрігерлерге, әскери қызметшілерге, қарапайым азаматтарға көмектесті. Бұл нағыз ерлік. Сендерді мақтан тұтамын. Осылай президент оларды мақтан тұтты. Антымақты істеріне ризашылық білдірді. Өткен жылы Қасым Жомарт Тоқаев тізіп берген 7 бағытта еріктілер жоғары деңгейде қызмет етті. Бұған барша ел халқы куә. Олар әр салада мұқтаждарға қол ұшын созды, мақтарал оқиғасы мен бүгінге дейін өзекті пандемияда халыққа дер кезінде қажеттісін жеткізді. Біз мұқтаж жандарға қол ұшын беріп, түрлі қиындықтармен бірге күрестік. Осылайша адамгершілік құндылықтарды жоғары бағалайтын қоғам екенімізді таныттық. Әлемді жайлаған індет қайрым мен мейірімнің қаншалықты маңызды екенін анық көрсетті. Онлайн жинда еріктілер мемлекет басшысына түрлі ұсыныс тілектерін білдірді. Президент барлығының бастамалары оңды екенін айтып, қолдайтынын жеткізді. Сондай-ақ халық алғысына лайықтысыңдар деді. Биыл мемлекет басшысы ұйғарымымен індетпен күресте белсенділерге арнайы медаль табысталған еді. Халық алғысы ордені Алматы облысындағы 7 еріктіге бұйырды. Ал бүгін салтанатты түрде волонтерлар жылының қорытынды жиынында жомарт жүрек сыйлығы берілді. Жетісу жерінен Руслан Камердин туған өлке аталымы бойынша марапатталды. Сыйлықты өңір басшысы Амандық Аббасұлы табыстады. Өңір басшысы еріктілер мен жиынды жалғастырды. Құттықтап, алдағы істеріне сәттілік тіледі. Облыстық жастар саясаты басқармасының басшысына жергілікті еріктілер ұйымының жұмысын ілгерілетуді тапсырды. Сенат офис определить, где они могут собираться. Қажет болса еріктілердің жеке фронт офисін қарастырыңдар. Бізде жастар орталығы бар. Сол жерден арнайы оларға кабинет беріңдер. Техникалық қажеттілікпен қамтамасыз етіп, жағдай жасаңыздар. Транспорт мәселесі де назарда болсын. Одан бөлек шараларды өткізуге, қайырымдылық акцияларын жүргізуге арнайы автокөліктің бөлінетінін облыс әкімі қадап айтты. Сондықтан осындай қолдау болып жатқан кезде біз ары қарай да келесі жылы осы алған бағытымыздан таймай, одан ары қарай да жоғары жетістіктерге жетуге барлық мүмкіндіктерді жасаймыз. Алматы облысында ресми тіркеуде тұрған 3243 ерікті бар. 70-ке жуық ұйым жұмыс істейді. Олар биыл өңірдегі 27 мыңға жуық көпбалалы мұқтаж отбасыларға көмек көрсеткен. COVID-19-мен күресте халықтың сақтығы үшін 80 мыңнан аса бетперде таратқан. Бұл жетісу еріктілерінің жыл ішінде атқарған істерінің бір парасы. Айтылмағаны қаншама. Дегенмен ақ жүректі жомарт жанды азаматтардың игісі мұнымен тоқтамайды. Жалғасы бар. Меруерт Қыдырбайқызы, Қайрат Қастық. Қазақстан халқының облыстағы мүшелері Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі депутаттығына үміткер таңдады. Облыс әкімі Амандық Баталов ұйым өкілдерімен онлайн жиын өткізіп, дауысқа салды.
Облыстық ассамблея мүшелері бір ауыздан өңір дамуына сүбелі үлес қосқан Владимир Тоқтасыновтың кандидатурасын ұсынды. Ол 1999-2007 жылдар аралығында Ұйғыр ауданының әкімі болды. Қарадала өлкесінің әлеуетін көтеруге тер төкті. Ал 2007-14 жылы Алматы Гор Транспен Алматы Гор Теплайыны Коммунэнерго башысы болды. 2014 жылдан бүгінгі күнге дейін Жетісу облыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры қызметін атқарып келеді. Басқосуға қатысқан 32 ұйым өкілі оның еліміздің Қазақстан халқы ассамблеясы мүшелігіне және еліміздің парламенті мәжілісі депутаттығына лайықты үміткер деп таныды. Айта кетейік, бұл республикалық саяси дода 2021 жылы 10 қаңтарда өтеді. Опыт, который у меня сегодня есть, постараюсь работать на нашу любимую область. Мен болашақта еліміз үшін және облысымыз үшін барлық білгенімді, тәжірибемді пайдаланып, еңбек етемін. Сенімдеріңізге рахмет. Орталық сайлау комиссиясы Қазақстан халық партиясының сайлауға түсетін кандидаттарын тіркеп, арнайы куәлік берді. Қазақстан халық партиясы 114 адамнан тұратын партиялық тізім ұсынған. Алайда Азамат Қайыржанов өз кандидатурасын партиялық тізімнен қайтарып алуға туралы өтініш білдірген. Конституциялық заңның 90-шы бабына сәйкес Азаматтың жазбаша өтініші ескеріліп, орталық сайлау комиссиясы партиялық тізімге енгізілген адамды шығарып тастау туралы шешім қабылдаған. Осылайша сайлау комиссиясы Қазақстан халық партиясынан парламенттік сайлауға түсетін 113 адамды тіркеді. Оның 41-і әйелдер және 29-ға толмаған жастар. Сонымен қатар орталық сайлау комиссиясы 68 шетелдік байқаушыларды тіркеді. Орталық сайлау комиссиясына сыртқы істер министрлігінен 12 байқаушы Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымынан демократиялық институттар және адам құқықтары бюросынан аккредиттеуге ұсынылды. Сонымен бірге 11 байқаушы 5 шет мемлекеттен аккредиттеуге ұсынылды. Оның ішінде Иордан мемлекеттен 3 байқаушы, Қырғыз республикасынан, Мальдив республикасынан, Молдова республикасынан, Түрік республикасынан, әр мемлекеттен 2 байқаушыдан. Қазақстан Республикасы толерантты саясаттың арқасында барлық елмен дипломатиялық қарым-қатынаста. Қазір тәуелсіз Қазақ елі 100-ден аса мемлекетпен тығыз байланыста. Жетісулық Ержан Мұқаш алғаш сыртқы істер министрлігі құрылғаннан бастап осы құрылымда жұмыс істеп келеді. Бірнеше мемлекетте елші болды. Оның пікірінше еліміздің халықаралық ұйымдарға мүше ғана емес, төрағалық етуі де Қазақ елінің толеранттылығының жемісі. Біз өздеріңіз білесіздер, көрші Қытай елімен шекара мәселесін бәрін шешіп тастадық. Қазақстан солтүстігінде Ресеймен жалпы әлемдегі ең ұзын шекара 7,5 км асады. Соның бәрін шештік, сондықтан Қазақстанда қазір енді біліп отырсыз, әлемдерде мысалы талай елдердің арасында бірімен бірі жанжал болып отыр. Оған қарағанда Қазақстан тату көрші қатынаста барлық елдермен өмір сүріп отырмыз. Сосын бәрі біздің мемлекет басшылығының салиқалы саясатының арқасында, жалпы біздің қазақ халқының толеранттық мінезінің арқасында деп білемін. Тәуелсіздік ел баға желтоқсан айы кіре, Қазақ елі ең қастерлі мереке тәуелсіздік күнін ұлықтай бастайды. Биыл көк туымызды көкке желбіретіп, әлемге Қазақстан деген тәуелсіз мемлекет барын жария еткенімізге 29 жыл толды. Осыған орай 16 желтоқсан қарсаңында редакциямызға хабарласып, көгілдір экран арқылы ел жұртқа ақ тілегін жолдаушылар қатары көбейіп келеді. Тілшілер тілекші қауым екен аян. Түсіру тобымыз арқылы мерекелік лебіздерін аманаттағандар қатарында Сарқан ауданының тұрғындары бар. Мен енді өмір бойы 45 жыл механизатор болып еңбек еттім. Енді елімізге, халқымызға рахмет. Мына келе жатқан мейрамдарыңыз құтты болсын. Еліміз, жеріміз деп жүрген ер азаматтар, қыз келіншектер, аналарымыз аман болсын. Мейрамдарыңыз құтты болсын. Қазіргі кезде еліміздің экономикасы өркендеп келеді. Ауылда болғандықтан ауылдың тұрмыс тіршілігі жаңағы үлкен өзгеріске ұшырады. Мал басы көбейіп жатыр, әркім өзінің ауласын түзеп, үйін тұрмысын түзеуде, ол көз алдымызда өтіп жатыр. Тәуелсіздік күні мейрамдары құтты болсын. Еліміз аман,
жұртымыз тыныш болсын деп тілеймін. Ресейлік «Спутник V» вакцинасы Қазақстанда келесі жылы қол жетімді болады. Оны Қарағанды фармацевтикалық кешені базасында өндірмек. COVID-19-ға қарсы күрес шараларын аймақтармен өткен селекторлық жиында ведомствоаралық комиссия мүшелері талқылады. «Спутник V» вакцинасының кері әсері жоқ. 90% қауіпсіз дейді сарапшылар. Естеріңізге сала кетейік, ол адамның аденовирустық векторлары платформасында ұрылған. Ел азаматтарын коронавирусқа қарсы жаппай ерікті вакциналау 2021 жылдың басында жоспарланып отыр. Сондай-ақ жиында отандық вакцинаны енгізу жайы да сөз болды. Премьер-министрінің орынбасарының айтуынша, ол клиникалық сынақтардан екі кезеңнен өтті. Желтоқсанда үшінші кезең күтілуде. Вакцинаны бірінші кезекте дәрігерлер, әскерилер, құқық қорғау органдарының қызметкерлері, сондай-ақ диспансерлік есепте тұрған азаматтар алады. Жаппай қабылдауды біз вакцинаның 50% тексеріліп, үш фазадан өткен соң еге бастаймыз. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес күніне орай ұйымдастырылған парасатты отбасы байқауы өз мәресіне жетті. Бүгін жанұялық жарыстың үш жеңімпазы марапатталды. Қорытындысы бойынша бас бәйге текелілік Байжановтар отбасына бұйырды. Оларға департамент атынан алғыс хат пен бағалы сыйлық табысталды. Айта кетсек, сайыс онлайн түрде өткен. Жарияланған күннен бастап 234 шаңырақ қатысуға ниет білдіріпті. Аудан қалалық іріктеуден өткендері талапқа сәйкес үйдегі бір күндік өмірлерін шағын ролик арқылы көрсетулері керек болған. Байқау барысында жанұя мүшелерінің береке бірлігі, өзара сыйластылығы, отбасылық құндылықтар сақтау үрдісі ескерілді. Әрбір жанұя өз тарапынан өмірге деген жақсылық, сенімділік, ашықтылығын, жаңағы парасаттылығын білдіру бағытында видеороликтер әзірледі. Басқа да өздерін жаңағы жеткізе білді. Бұл жерде бізде үш орынды біз сараптап, конкурстан жаңағы онлайн форматтан барын іліктеп шығарылды. Сонымен қатар олардың қатарына бір 20 шақты өз-өздерін жақсы жеткізе білген, жақсы деңгейде көрсете білген жанұяларды да шетте қалдырмай, оларға да жаңа сый-сияпаттар көрсетілді. Видео үйдегі бір күндік тұрмыс тіршілік туралы түсіргенбіз. Не жасаймыз, жұмысқа барамыз, үйге келеміз, тамақ жасаймыз, сиыр сауамыз, бие сауамыз, қымыз жасаймыз. Барлық осындай қазаққа керек нәрселердің бәрін үйретіп, балашағамызға көрсетіп жатқан кездеріміз түсіргенбіз. Жақсы, ризамыз, Алла разы болсын, осындай байқаулар көп болсын. 7 желтоқсан халықаралық азаматтық авиация күні. Жылда дәл осы күні Талдықорған әуе бекетінде жолаушылар мен шығарып салушылар көп болатын. Өкінішке қарай пандемия салдарынан биыл әуежай қаңырап, қызметкерлер кәсіби мерекені бос ғимаратта қарсы алды. Талдықорған әуежайында әуе рейстері күнделікті қатынап тұрады, бірақ саны азайды. Өткен жылмен салыстырғанда әуе тасымалдары екі есеге қысқарған. Жылдағы дәстүр бойынша желтоқсан айы азаматтық авиация үшін жақсы кезең еді. Биылғы жағдайға байланысты керісінше. Қазір кезде қалалық әуежайдан күніне бір-екі рейс ұшады. Ол Талдықорған Нұрсұлтан, Талдықорған Үшарал. Әуежай қызметкерлерінің айтуынша, барлық бағыт бойынша рейстер саны азайды. С аэропорта города Талдықорған выполняются рейсы в двух направлениях. Талдықорған Нұрсұлтан өткен жылмен салыстырғанда екі есеге азайды. Өткен жылы олар күн сайын рейс жасады, күнделікті рейстер болды. Биыл олар аптасына үш рет ұшады. Сондай-ақ бізде Талдықорған Үшарал рейсі бар. Бұл маусымдық рейстер. Негізгі жолаушылар ағыны жазда. Өткен жазда күніне 5-6 рейс болса, биыл күніне 2 рейс орындалды. Рейстердің саны ғана емес, жолаушылардың толуы да азайды. Індетке дейінгі кезеңмен салыстырғанда айырмашылық шамамен 30%-ға кеміген. 2019 жылдың желтоқсан айында әуе қатынасы ерекше сұранысқа ие болған кезде әуе көлігінің толымдылығы шамамен 80% болған. Биыл бұл көрсеткіш 50%-ға жетер жетпес. Алмат Хамит, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Қазақстандықтар Иегова куәгерлері діни ұйымының жұмысын тоқтатуды өтінеді. Бұндай діни ағым қоғамға қауіп келтіру мүмкін дей. Біздің телеарнаға жетісулық тұрғындар көмек сұрап жүгінді. Олар аталған бірлестікке кірмесе де жақындары үшін алаңдап отыр.
Ольга Абабкова немерелер үшін қорқат. Айтуынша оның келіні Йогова куәгерлері діни ұйымына кіріп кеткен. Қазір ол дәстүрлі емес діндәрістерін балаларына өткізіп жүр. Ал Ольга Абабкова шарасыздан балаларын өз қамқорлығын алу үшін құзырлы органдарға да жүгініп. Бірақ Қазақстанда бұл діни ағымға рұқсат берілген. Сондықтан балаларды асырап алуға кедергі келтіріп отыр. Келінім Америкаға кеткенін айтты. Не үшін екенін түсінбедім. Кейін шетелде куәгерлерді қабылдау үшін отбасының барлық мүшелері осы дін ұйымына тіркелу керектігін айтты. Ал ұлым бұл ұсыныстан бас тартқан. Осы үшін күнде ұрыс керіс. Ал мен балаларды мына сұмдықтан сақтап қалғым келеді. Ал Есік қаласының тұрғыны Александр Пархоменко да осы діни ұйымнан зардап шеккеннің бірі. Оның әріптесі осы ағымда болған. 1985 жылы екеуі фотостудияда бірге жұмыс істепті. Александр оның дәстүрлі емес дінді ұстанатынын білсе де, жақсы араласып айырылмас достарға айналды. Бірақ бұл ұзаққа созылмапты. Өйткені ол оның отбасына насихат жүргізген. Ұсынысынан бас тартқаннан кейін жұмыс орнын тонап кетіпті. Ал 2003 жылы екеуі сөзге келіп төбелескен. Қатты жарақат алған досы сол жерде мерт болған. Ал Александр 7 жыл қамауға алынып, жазасын өтеді. Олар менің соңымнан аңдуға көшті. Ол үйге әйелімен бірге келіп, библияларын насихаттауды жиілетті. Мен жоқ кезде келіп жүрген. Жарты жыл осылай жүрді. Мен жоқ дегеннен кейін тонап кетті. Жалпы Қазақстанда Иегова куәгерлері діни бірлестіктеріне тыйым салынбаған. Мұны Қазақстан Республикасының дін министрлігі өкілдері бұл діни экстремистік ұйым емес. Сондықтан заң бойынша рұқсат берілгенін айтады. Жалпы бүгінде елімізде осы ұйым өкілдер саны 15 мыңнан асқан. Мадина Берқызы, Адалия Ақжаркенова, Ерболат Антелов, Жетсу телеарнасы. Ақшта індеттен көз жұмғандар саны 280 мыңнан асты. Ал Үндістанда жергілікті зергер Гиннес рекордтар кітабына енді. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Ақшта коронавирустан көз жұмғандар саны 280 мыңнан асты. Соңғы 4 күнде қаралы хабарлар тіптен жиілеп кеткен. Өткен аптада күніне 3 мыңға жуық тұрғын бақилық болған. Бұл ақшта эпидемия таралғалы бері тіркелген ең үлкен көрсеткіш. Билік пен медицина мамандарын келе жатқан жаңа жылдық мерекелер қатты алаңдатып отыр. Бұл кезде адамдар еркінсіп, індеттің таралу деңгейі бірнеше есе өсу мүмкін деген қауіп бар. Үндістанда жергілікті зергер 112638 гауһар тас орнатып, Гиннес рекордтар кітабына енді. Бір сақинада мұндай көп асыл тас бұрын соңды безендірілмеген. Харшит Бансалға тың идея зергерлік дизайн курсына барып жүргенде келген. Содан жас шебер көп ізденіп гүл тәріздер сақинаны жасап шығарған. Бірегей жүзіктің салмағы 165 грамм. Шебер өз туындысын ешкімге сатпақ емес. Бұған дейінгі рекордтар Үндістанда орнатылып, ол жүзікте 7801 гауһар тас болған. Австралияда өршіген орман өрті қасқағым уақытта мыңдаған гектар жерді күлге айналдырды. Аймақтағы ондаған мың коала қырылып қалған. Тілсіз жау жергілікті жануарларға да үлкен қауіп төндіріп тұр. Мамандар жануарлардың жаппай қырылуы мүмкін екенін айтып алаңдауды. Аймақтағы орман өртінен былтыр жазда шамамен 60 мың коала өлген екен. Жалпы 3 миллиардқа жуық қызыл кітапқа енген жабайы жан-жануар мен құс жоғалған. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Өмір Серік Өмірғали, Жетісу телеарнасы. Сонар 2020 Еңбекшіқазы ауданы Төлеби ауылында көпті қызықтырған саятшылардың республикалық турнирі өтті. Дәстүрлі аңшылық орталығында тұңғыш ұйымдастырылған шараға әр өңірден 70-тен аса құсбегі қатысты. Қан сонарды қызықтап қайтқан тілшіміз толықтырады. Бұл жуырда ғана ашылған Алатаудың етегіндегі дәстүрлі аңшылық орталығы. Қолына қыран құсын қондырып, соңына тазысын ерткен, Қандықоз қаршығасын әлпештеп, емектұмсық ителгісіне үміт байлап жеткен саятшылар жиналған жұрттың көз мейірін қандырды. Ашалап айтсақ, 40 бүркіт, 18 ителгі, 8 қаршыға, 20 шақты тазы бар мұнда. Ал құстың бабын баққан білер, ең әуелі қолдан өсіп көбеймейтін түздің тағысын басып айлы бағындыру оңайға соқпайды, дейді құсбегілер. Бүркітенді ешкімге бағынбаған, табиғатта құстардың патшасы сезініп қалған құс адамды да менсінбей тұрады алғашқысында қорыққанымен. Соны жаңа шаршатып барып, жаңа есін бір аударып алып барып қолға үйретуді бастайды ғой. Бұл бүркітті ұйықтатпағанда ешкімге дейін шыдайды. Одан кейін жаңағы ырғаққа отырғызған кезде қиналуыңызға байланысты ғой бұл. Ырғақтан талып құлап бірақ түседі ғой бұлар. Бұл енді он талдыру, бір қинау, өлтіру мақсат емес ол. Тек жаңағы адамға бағынышты екені сол жерден басталады.
Атам өлсе қойлар, атан өлсе сойлар, ал мұндай қансонар қайдан табылар дейтін тәмсіл тегін шықпаса керек. Кезінде бір отбасы былай тұрсын, бір ауылды бір құстың асырағаны туралы айтылар аңыздарда аз емес. Сондықтан атам қазақ қыран құсты құс төресі деп төбесіне көтерген болса керек. Бұл жарыстан қоян қарсақ емес, азулы көкбөрінің өзін шеңгелдеген нағыз қандыбалақ қырандарда қалыс қалмапты. Қанаттының төресі қыран деген құс еді. Бабына келген түлектің тұла бойы күшеді. Қан сонарға шыққанда қан жүгіріп жадырап, құсбегінің жүзеңі ақ бұрқақтың бетінен іздегені ізеді. Әрине, тазы қуады, бүркіт алады. Мына менің оң жағымда отырған бүркіт соңғы 4-5 жылдан бері ешқандай қарсылас таптырмаған ең бірегей Шығыс Қазақстанның мұзбалақ атты қыраны. Бұл даланың азулы арланын нағыз көкжалды шеңгеліне басқан жалғыз қыран осы. 5-6 жылдан бері қасқырылған құш жоқ. Енді әгі немене кішкене-кішкене неменедерді алып жүрді. Дәл қасқырды аузын шешіп қолайығын қоя беріп алғанда қасқырды бірінші халықтың алдында қасқыр алатындығын сенімділігін құстың көрсеткен осы құс еді. Құстар үш кезең бойынша сынға түсті. Алғашқысы қолға шақыру, екіншісі қоянға немесе шырғаға, ал соңғысы қырдың қызылына түсіру. Ителгімен қаршыға болса көк кептерді ауадан тепті. Жарыс көрермендердің көз мейірін қандырып, талайдың делебесін қоздырды. Мұндайды алғаш көрген шетелдік қонақтар аузын ашып аң-таң болысты. Мен Ирландиядан келдім. Қазақ халқының ғажап дәстүрлеріне әр адым сайын тәнті болып келемін. Ал бүгінгі көргендей, құстарды қолға үйретіп, басқа жануарларды аулауды өмірі өз көзіммен көрмеген екенмін. Ғажап, шынымен керемет, таңданып тұрмын. Бүгінде Жетісу жерінде құсбегілік өнерді жанына серік етіп жүрген жас бүркітшілер аз емес. Қазақстандық құсбегілердің тең жартысы Алматы облысында тұрады. Жалпы саны 100-дің айналасында. Әсіресе еңбекші қазақтағы Нұрамен, Ұзынағаш, Райымбек кеген өңірінде бекзат өнерге ден қоюшылар көп. Десе де бүгінгідей байқауда елдегі карантиндік шектеулерге бағынбай болмайды. Сондықтан қатысушыларды барынша ықшамдадық. Облыс әкімі мырзалық танытып, жүлде қорын 6 миллион теңгедей қомақты қаржымен қамтыды. Нәтижеде жеңімпаз қыранға елде тұңғыш рет миллион теңгелік жүлде тағайындалды дейді. Игі шараның басығасында жүргендер. Бұл жарысқа тікелей қолдау көрсетіп отырған Алматы облысы әкімдігі Амандық Ғабасұлының қолдауымен және республикалық ұлттық спорт түрлерінен үлкен қолдау көрсетіп, осындай бүркіт, қыран, қаршыға және ителгі тазиттердің жарыстарынан үлкен жарыстар ұйымдастырылып отыр. Ал енді бүркітке бізге қазір бірінші орынға миллион осы жолы, және 5 орын. Миллион сосын 500 мың, 300 мың арғай осылай жалғаса береді, және 5 орын. Сосын біздің мына Алматы облысында әкімдігі басқа облыстарға қарағанда осы бұқаралық спорттың ішінде, ұлттық спорттың ішінде осы құсбегілікке өте ерекше көңіл бөлетіндігіне мен шындығында қуанамын, қуаныштымын. Үлкен рахмет осы ел басында жүрген азаматтарға. Сайыс қорытындысы бойынша ителгілер арасынан маңғыстаулық құсбегі Мерей Айшуақтың Ақкербез атты сұңқары топ жарды. Ал қаршығалар қатарынан Нұрсұлтан қаласынан келген Ерасыл Серікбектің Ақ бөртесі жүлде басынан көрінді. Басты бәсеке бүркітшілер сайысында атыраулық құсбегі Арман Қошқаровтың ағиығы атты қыраны бас жүлдені иелеп, миллион теңгені қанжығалап қайтты. Аты Нарын, бұл 6 жаста былай беріп бірінші орын алып жатыр. Бұл бірінші жүлдесі емес, алдағы жарыста да алған. Енді жарыс өте тартысты болды. Әр облыстан келген бүркітшілер өте мықты дайындықпен келген. Сол бұйыртып бірінші орынға ие болдық. Қуаныштымын, қуанышымда шек жоқ. Айта кетерлігі, аталмыш сайыста тазиттерде тасада қалмады, сынға түсті. Желдей жылдам құмайтазылар арасынан тағы да атыраулық Арман Қошқаровтың жайсаңы жүлде басынан көрінді. Ал ұйымдастырушылар келесі жылы аталмыш байқауды халықаралық деңгейде ұйымдастыруға ниет білдіріп тарасты. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Талдықорғанға Жамбыл ауданының Сүйінбай театры келді. Көрермен назарына Ананың ақ көйлегі драмасын ұсынды. Қойылым авторы татар жазушысы Шариф Хусаинов. Қазақтың салт-санасына бейімделіп жасалған спектакль жөнінде тілші тарқатады.
Жамбыл аудандық Сүйінбай театры 4 жыл бұрын ашылған. Бүгінде мұнда 16 актер жұмыс істейді. Қоржынында «Солдат қаты», «Қарасай батыр», «Дала», «Жамбылға хат» атты спектакльдер бар. Көрерменге ұсынған кезекті драма театр репертуарына қосылған 5-ші қойылым. Режиссері Ғалымжан Сайлаубеков. Сүйінбай театры ашылады деген кезде біз «Анамның ақ көйлегі» деген спектакльді дайындалуға бір ай уақыт көлемінде алдық. Және де құрамымызда 40% деп айтайын кәсіби актерлар, қалғаны сол мәдениет қызметкерлері, тіпті десеңіздер жаңағы қарауылдарымыз бар. Драма Кенжеұлдың шаңыраққа келін әкелуімен басталады. Өзі туған үйлеріне атызын салмай кеткен бауырлардың қауышуымен ұласады. Той-тойлап, ойын-ойнап, үйесі аналарын ұмытады. Көрші қыздың қарауында қалған кейуананың мұңды сәті суреттеледі. Ана! Актерлар бұл спектакльді сахнаға шығаруға 2 ай дайындалған. Қойылымда барлығы 14 адам рөл ойнайды. Басты кейіпкерді 36 жастағы Гауһар Айниязова сомдайды. 75 жастағы кейуананың образын алып шығу қиын болғанын айтады. Бізде бұрын қойылымдар қойылды, бірақ кішігірім қойылымдар болатын. Мынандай үлкен ауқымды спектакль әлі алған емес едік. Міне осы алғашқы осы біздің спектакліміз. Қиын болып отыр маған негізінде. Ең алдымен жаңағы монологты оқыған кезде де жаңағы жүргенде де тұрысымда да өмірде де мен шынымен де жылдам адам екенмін, тез қозғалады екенмін. Спектакльде шешелерінің ауыр дертте екенін білген балалары бір біріне сілтейді, оны қараудан бас тартады. 5 бала тәрбиелеп өсірген ананың шарасыз күйі суреттеледі. Бір отбасындағы шиеленіске толы оқиға сахнада көрініс табады. Басқа қойылымдардан бір ерекшелігі бұл жерде ананың бейнесі. Ол қызынан, бала шағасынан қайыр көрмесе, қаншалықты ананың жүрегі езілетіні, қиналатыны сол көрсетіледі. Жастар көп театрға келіп келіп қазір. Мысалы, бүгінгі осы қойылымның өзі, бүгінгі жастардың интернеттің қосауында қалған жастарды мейірімділікке, адамгершілікке тәрбиелейді. Жалпы Сүйінбай театры облыс орталығына келіп қойылым қойған 5-ші аудан. Талдықорғанда желтоқсанның 11 күні Еңбекші Қазақ ауданының өнерпаздары өнер көрсетеді. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпараттар легі осы болды. Келер күні амандықта ауышайық.